Еліміз уран өндірісінде роботтарды қолданбақ. Қолтемірлер жыл соңына дейін оңтүстіктегі Сауран кәсіпорнына кенішіне жеткізіледі. Бұл уран тотығын өндіру саласындағы алғашқы инновациялық жоба. Темір құлғылар химиялық элементті құтыға салумен қоймаға жөнелту және кептіру жұмыстарын автоматты түрде атқарады. Бұл жобаны елбасының биылғы жолдауындағы Қазақстанның жаһандық бәсекеге қабілеттілігін арттыру тапсырмасы шеңберінде ұлттық атом компаниясы қолға алған. Роботтарды қолдану өндірісті қауіпсіздікті сақтауда да таптырмайтын әдіс дейді мамандар. Кәсіпорында жұмысшы роботтар көбейгенімен негізгі қызметкерлердің саны азаймайды. Олар роботтық техниканы басқаратын болады. Алғашқы құлтемірлерді жақында конкурстық негізде сатып алу жоспарланған. Табиғи уран өндіруде әлемде көш бастап тұрған ұлттық атом компаниясы бұған дейін цифрлық кеніш жобасын іске қосқан еді. Қанатқақты жоба оңтүстіктегі өндіріс орындарының біріне орнатылған. Жиі онлайн режимде жұмыс істейді. Бұл кез келген жерде отырып жұмыс процесін бақылауға мүмкіндік береді. Жыл соңына дейін 3 бірдей кен орнында аталған жүйені толықтай іске қосу көзделіп отыр. Жақын арада біз роботтар, дрондар кәсіпорында пайдаланатын боламыз. Солардың арқасында адам факторын азайтамыз. Бүкіл жүйелерінде бақылауды ұстаймыз. Қауіпсіздік жағынан да ол да өзінің әсерлерін мүмкіншілік береді.